Тема 13. Казахские единицы измерения. Первая часть. Казахские единицы измерения длины и расстояния. Величины и единицы их измерения. Ені. Ширина. Матаның ені. Қалыңдығы. Толщина. Ағаштың қалыңдығы. Тереңдігі. Глубина. Бөшкенің тереңдігі. Ұзындығы. Длина. Ауланың ұзындығы. Биіктігі. Высота. Бағанның биіктігі. Периметр. Периметр. Кеңістік периметрі. Ауданы. Площадь. Пәтердің ауданы. Диаметр. Диаметр. Табалардың диаметрі. Қашықтық. Расстояние. Үй мен мектептің арасының қашықтығы 100 метр. На казахском и русском языках международные единицы измерения длины звучат одинаково. Тұрбаның диаметрі 5 миллиметр. Тұрбаның диаметрі 5 сантиметр. Тұрбаның диаметрі 5 дециметр. Тұрбаның ұзындығы 50 метр. Қала мен ауыл арасының қашықтығы 100 километр. Шаршының ауданы 100 миллиметр квадрат. Ромбтың ауданы 15 сантиметр квадрат. Трапецияның ауданы 20 дециметр квадрат. Бөлменің ауданы 30 метр квадрат. Елдің ауданы 2 724 902 километр квадрат. Жер учаскесі 10 сотық. 30 гектар орман. Распространенные вопросы и ответы. Какой у тебя рост? Сенің бойың қанша? У меня рост 170 сантиметров. Менің бойым 170 сантиметр. Сколько этажей в доме? Үйде қанша қабат бар? В доме 5 этажей. Үйде 5 қабат бар. Какая высота пятиэтажного дома? 5 қабатты үйдің биіктігі қанша? Высота дома 15 метров. Үйдің биіктігі 15 метр. Какая длина штор? Перденің ұзындығы қанша? Длина штор 3 метра. Ұзындығы 3 метр. Какая ширина холодильника? Тоңазытқыштың ені қанша? Ширина холодильника 60 сантиметров. Тоңазытқыштың ені 60 сантиметр. Какая глубина морозильника? Мұздатқыштың тереңдігі қанша? Глубина морозильника 75 сантиметров. Мұздатқыштың тереңдігі 75 сантиметр. Какая площадь ресторана? Мейрамхананың ауданы қанша? Площадь ресторана 500 квадратных метров. Мейрамхананың ауданы 500 метр квадрат. Какова площадь земельного участка? Жер учаскесі қанша сотық? 10 соток земли. Жер учаскесі 10 сотық. Сколько гектаров земли? Жер қанша гектар? 100 гектаров земли. Жер 100 гектар. Насколько ты выше меня? Сен қаншалықты менен биігірексің? Я выше тебя на 7 сантиметров. Мен сенен 7 сантиметрге биігірекпін. Насколько длиннее эта ткань? Бұл мата қаншалықты ұзынырақ? Эта ткань длиннее на 10 сантиметров. Бұл мата 10 сантиметрге ұзынырақ. Насколько короче веревка? Арқан қаншалықты қысқа? Веревка короче на 10 сантиметров. Арқаң 10 сантиметрге қысқалау. Твой участок больше, чем мой? Сенің учаскең менің учаскемнен гөрі үлкенірек пе? Да, больше. Иә, үлкенірек. Насколько твой участок больше? Сенің учаскең қаншалықты үлкен? Мой участок больше на 3 сотки. Менің учаскем 3 сотыққа үлкенірек. Твой дом меньше, чем мой? Сенің үйің менің үйімнен гөрі кішкентайлау ма? Да, меньше. Иә, кішкентайлау. Насколько меньше? Қаншалықты кішкентай? Мой дом меньше на 30 квадратных метров. Менің үйім 30 метр квадратқа кішкентайлау. Насколько выше? Қаншалықты биіктеу? Он выше на 10 сантиметров. Ол 10 сантиметрге биіктеу. Насколько ниже? Қаншалықты аласалау? Он ниже на 10 сантиметров. Ол 10 сантиметрге аласалау. По учебнику выполните сначала задание «Проверь себя», затем письменно выполните 6 заданий, затем домашнее задание и повторите новые казахские слова и выражения по теме «Казахские единицы измерения».